Азия-Еуропа форумына қатысушы елдердің 12-ші кездесуі өтті. Форумның мақсаты әлемдегі саясат пен қауіпсіздік, қаржы-экономикалық, мәдени салаларда ынтымақтастық орнату. Конференцияның құрамына 53 мемлекет кіреді, оның 30-ы еуропалық, 21-і Азия мемлекеттері. Араларында Австралия мен Жаңа Зеландия да бар. Қазақстан оған Азия мен Еуропаның ортасындағы саяси мәселелерді шешудегі толыққанды мүше ретінде қатысуда. Біздің делегацияны сыртқы істер министрінің орынбасары Алексей Волков бастап барды. Ол форум аясында Мальта, Литва, Дания, Чехия мен Эстониядағы әріптестерімен екі жақты кездесу өткізбек. Форумға келетін әлемнің жалпы ішкі өнімінің 60% құрайтын 51 елден келетін өкілдерді қабылдауымыз керек. Олар дағдарысқа қарсы тұру, сенімді болашақ және табиғи өзгерістерге байланысты ортақ мәселелерді талқылайды.